Республикалық аномастикалық комиссия Батыс Қазақстан облысындағы Зеленов ауданын Бәйтерек ауданы деп өзгерту туралы шешім қабылдады. Бұл туралы бүгін облыс әкімі Алтай Көлгінов айтты. Ауданның атауы ресми өзгеру үшін енді тиісті қаулы шығуы тиіс. Облыс басшысының мәліметінше өңірде 80-ге жуық ұлт өкілі тұрады. Оның 75% қазақтар. Сондай-ақ өңірде рухани жаңғыру бағдарламасы мен президенттің ұлы даланың жеті қыры мақаласында айтылған құндылықтарды жүзеге асыру үшін келесі жылы халықаралық қызғалдықтар фестивалі ұйымдастырылады. Қазталов ауданында үлкен осындай қызғалдақ өсетін жер бар, оған жыл сайын көптеген азаматтар келеді. Соны біз халықаралық дәрежеде көтермекшіміз, көршілерді шақырамыз, немесе басқа өңірлерден шақырамыз. Соны біз келесі жылдың жаңағы осы қызғалдақ өсетін көктем айында ұйымдастырамыз. Мәдениетіміз көрсетеміз. Ол жерде енді жоспарын біз қазір пысықтап беретін боламыз, бірақ фестиваль өткізетін жоспар бекітілді.